Армысыздар, құрметті көрермен қауым, бұл тарихшымен сұхбат бағдарламасы, бағдарламаны жүргізетін мен Ықылас Ожайұлы. Ең әуелі студия қонағымен таныстырып өтейін, белгілі этнограф, тарихшы, шежіреші Асылбек Байтан. Асеке, қош келіпсіз, мынау келе жатқан ұлы күні мерекесі құтты болсын, қайырлы болсын. Ең әуелінде мынау сұрақтың әлқамын мынадан бастасам деп отырмын. Жалпы Наурызға байланысты, оның шығуына байланысты көп деген деректер бар, көп деген түсініктер бар. Соның бірінде бейдейт мынау ежелде әлкіде Бабыл мен Ассирия деген екі елдің болғандығын, екі үлкен ұлыстың болғандығын, оның негізгі халқы Халдей мен кенгірлер болғандығын айтады. Сол осы кенгірлерді кейін қателеспесем 558 жылы парсылар жаулап алады екен. Соған дейінгі аралықта жаңағы Халдей халқы дейміз ба, осы өзінің жеке түзілімді календарі болған, осы тура 21-22-сіне қараған түні өздері солай жылдың басы деп есептеген деген сыңайда. Бірақ енді өкінішке қарай екінші бір біздің әбден санамызға орнықтан деректерде негізгі нау деген жаңа руз деген күн, яғни парсының тілінен пайда болды деген тағы да түсінік бар, оны біліп отырсыз. Енді жаңағы тарихшылардың айтуынша сол халдейлерді, кенгірлерді парсылар жаулап алғаннан кейін негізгі жаңағы ұғымның бәрі парсынікі болып кеткен дейді. Оған негізінде бұл түркінің арғы жағы түркі ілкідегі. Сол түркі халқымен бір байланысы бар мереке деп айтады. Сондықтан бұның парсыға қатысы жоқ деген деректерді де айтады. Наурыздың пайда болуы, бұл қалай болғанда да өте бір көне мереке екендігін біз түсініп отырмыз. Ең әуелі осы жағынан таратсақ. Бұның дінге қатысы бар ма осы жағынан? Зарастризмге. Ең әуелі барша халқымызды ұлыстың ұлы күні әз Наурызбен құттықтаймыз. Қоян жылы кіріп жатқан жаңа Наурыз жылы халқымызға құт береке әкелсін. Енді мен өз түсінігімде айтып көрейін. Жаңа сіз айтып жатқандай осы мынау Наурыздың тарихы тым арыдан деп жатамыз. Жалпы кез келген мерекенің бір оқиғаның болсын туындауында бір негіз, тарихи негіз жатады ғой. Оның өзі ол тарихи негіз болу үшін көптеген факторлар болады. Соның ішінде мысалы жаңағы мынау климаттық факторларды алға тартуға болады. Мен осы Наурыздың шығуына байланысты мынау табиғаттың жай күйіне бағынуға байланысты деп ойлаймын. Діннен гөрі. Бірақ енді бұнда діни сипат жоқ деуге болмайды. Оны енді жеке тарқатуға тура келеді. Енді мынау үндеуропалық тілдердің енді ноу деген жаңа ғой, руз деген жаңа күн дейді. Демек бұл мерекеде ирандық, мына парсылық сипат қалайда болсын басым. Енді оның арғы жағындағы араб өркениеті мен мына түрк өркениетінің ортасында жатқан көпір сияқты парс мәдениеті, ирандық мәдениет біздің мына түркілік жалпы мәдениетімізге өте көп ықпалын тигізді ғой. Біздің тіліміздің біраз бөлігі осы парсы тілі, мына күн аттарынан бастап адам аттары деген сияқты. Сондықтан осы Наурыз дегеніміз жаңа күн дегенге байланысты деп мен өзім оған қосыламын. Сосын мынау өзімізде бір нәрсені басқа біреуге байлап беру деген бір бар. Басып өтін немесе орынсыз еленіп кету деген тағы болады. Біз қазір айтып жатады ғой, Наурыз деген ну орыс екен, нау орыс екен деген сияқты бір сөздің этимологиясын өзіме бұрмалап жататынымыз болады. Бірақ дегенмен де бұл қалайда қалай Наурызда жасалатын салт дәстүрге байланысты, анау Шахнамеден бастап біздің мынау парсы деректеріндегі мынау Апрасиапқа, Сияушқа қатысты деген деректер бар, соған қарап бұның қалайда болсын парсыларға қатысты екендігін біз солай мойындай аламыз. Бұл біздің түркі халықтарына да жаңағы осы өзіндік кіріп кеткені. Сосын жаңағы мынау Самарқанд деген қала бар, Мараканда деп аталды дейді. Бұл өзі 2500 жылдық тарихы бар. Ол Самарқан қаласы түрк әлемінен Иран мен Тұранның ортасындағы осы екі мәдениеттің орта өткөлегінде жатқан қала. Соның өзі мына Самарқанның көк тасы еріген деген сөз бар.
Ол неге Сарыарқаның көк тасы ермейді? Немесе Алтайдың бір қызыл тасы ермейді? Самарқанның көк тасы еріген күн деген сөз сол мынау енді Самарқан қазір кейін Түрк Өзбекстанның құрамында болғанмен бұл Тәжік парсының қаласы ғой. Қызылбастардың деп айтамыз арықша еді. Сондықтан осы мерекенің жаңағы қалай да болса осы парс әлемімен жақында болады. Ал енді діни жағына келетін болсақ biz bunu жаңағы діннен тыс деп бір қорғаған сияқты болып айтамыз, бірақ дегенмен де бұны меніңше бұл дін бұл Наурызда жаңа тойлауда мынау ертедегі тәңіршілдік діннің де бір атрибуттары бар. Әсіресе одан кейін мынау отқа байланысты, оттан секіріп өтуі әзербайжандардың мынау парсылардың солтүстігіндегі халықтардың бұл мынау зороастризм деген зардөш дінінде от көбірек сол Ахура Мазда дейді жаңағы. Осы отқа көбірек бейім болды ғой. Сондықтан бұнда зороастризм дінінің де өзінің бір элементтері бар. Бата беру дейміз енді. Одан кейінгі мынау кейінгі кезеңде ислам дінінің де бір элементтері мұнда бар. Бірақ дегенмен де бұл жаңағы бұлақтың көзін ашу, егіннің жаңағы бір тағысын тағы күректерін сайлау деген сияқты бұл қалайда қалай бір отырықшы халықтардың бір әу бастағы негізі осында жатқандығын бір көрсетіп тұрады. Сондықтан бұл діни де жаңағы бір атрибуттар келгенімен шаруашылыққа байланысты туған, бірақ діни сипаттарды аздап аздап көрініс тапқан деуге болады. Мына өзіңіз білесіз, қалай болғанда да Наурыздың енді ел ішінде ол тойланғаны анық, бұл күннің біздің санамызда, танымымызда өмір сүргендігінде ешқандай дау жоқ. Қалай 1926 жылдан бастап осы мерекеге феодализмнің сарқыты, ескіліктің сарқыты, жаңа уақытқа үлкен кедергі жасаушы бір нышан ретінде қабылдап пышақ кесті үкім жасағандығын да білесіз. 26 жылы бұл Наурызды тойлануға жалпы үлкен мемлекет тарапынан жоғарғы тыйым болды, тыйым салынды. Қайтып 88 жылы бұл мереке қайтадан өзінің байырғы халқымен дейміз ба қауышты. Міне содан бері де 88-ден бері есептесек 35 жылдың бедері бопты осы мерекенің тойланып келе жатқанына. Енді рас бізде өз бір дүние жоғалып кетіп ол қайтадан шығандап шыққан кезде халықтың ерекше ықыласпен махаббатпен қабылдайтыны белгілі. Ондағы инерция да басқа, ол кезде түсінік те басқа. Бірақ өкінішке қарай өзі сіз білесіз, мынау кез келген нәрсе қозғалысқа бағынады. Санада болсын, экономикада болсын, адам танымында болсын. Бірақ біз осы 88 жылдан кейінгі сол біздің тойланудағы Наурыздың соғы қалпы бір сақал мұртына ешқандай бір ұстара тимей сол деңгеймен қалып кетті. Мен енді өзім бағамдасам. Сол жерде де кигіз үй тігілген, сол жерде де көже пісірілген, сол жерде де солай болған. Кейде мен енді мынандай да бір ойлаймын. Мына кейде біз мына әсірелік деген өте жаман. Мысалы осы қазақ шапанды киіп ап, ұлт деген осы шапанға ғана қатысты, ұлт деген кигіз үйге ғана қатысты деген ұғымды 90 жылдардың басында жалғыз Амантай қажы ғана айтып жүрсе, қазір осы Амантай қажының сейлей осындай түсінік бір армияға айналды. Осы маған осы қорқынышты. Себебі осы да бір жаңа бір әсіре қызылдық бар секілді болады. Енді сөзімнің жалпы ауанын түсініп отырсыз ғой. Жаңағы жаңа уақытпен тыныстамаған, жаңа уақыттың тезіне түспеген дүние ол өте қалай болғанда ұлтты орға жығатын, ұлтты көгертпейтін нәрсе екендігін білесіз. Осы 86-дан, 88 жылдан бері бұл мереке басқаша бір рухани қабаттарға, танымдық қабаттарға, ұлтты ұйыстыратын басқа да бір категорияларға көтеріліп кету керек еді. Басқа да бір нышандарға. Өкінішке қарай бұл енді дүние болған жоқ. Менің сұрағым келіп отырғаны, біз бұны осы мерекенің өзі қазіргі тойлануы қаншалықты жұпыны ма, сіздің көңіліңізден шыға ма, бұған біз қандай бір жаңалықтар қоссақ болады, қалай жаңғырсақ болады осы мерекені?
Екінші сұрақ достының төңірегінде кішкене. Енді осы туралы айтпас бұрын осы бұл кезгеген нәрсе өзі ішіне бұрқырап шығып, сол болмыс бітімменен табиғи болса, не нәрсенің бәрі сол арғарай жалғасын тауып жатады қалып. Бірдеңені бір идеологияны болсын, басқа бір нәрсені болсын сырттан таңса ол жаңағы келіспей қалады. Ол арғарай өміршең болмайды. Енді осы біздің осы жаңағы сіздің сұрағыңызға жауап бермес бұрын мен осы Наурызды біздің бұрынғы ата-бабаларымыз қалай тойлаған екен. Яғни 26 жылы бір идеология келгенде екіншісін жойып тастап ана жадында жаңалап отырады, ақтан бастайды. 26 жылдан 88 жылға дейінгі 60 бірдеңе жыл жатыр, 62 жыл жатыр. Енді оған дейін қалай болды екен дегенге көз жүгіртетін болсақ, бір өте жұпынылау ақпараттарға көз жүгіртеміз. Мысалы енді Абайдың да бір өлеңдерінде қарасаңыз, жаздың сәні келеді жылғысымен, жайраңдай жасылындай құрбысымен, көрденші жаңа шыққандай шал кемпірлер жалбаңдасыр өзінің тұрғысымен деп осыны бір суреттейді. Ал енді сосын Абайда осында көмескілеу, сосын мұны Мәшһүр Жүсіпте кішкене одан гөрі ашықтау айтылады, бірақ сосын Абдулла ханның елінде 8 күн тойлады дейді. 8 күн тойлайтын еді, соған куә болдым дейді. Сосын енді мынау Қазақ газетінің 1913 жылғы 8 санында айтылады. Осы мынау Наурыз деген жерде тойлаушы еді. Біреулер осы айдың Наурыздың бірінде тойлайды, біреуінде 8-інде, 9-ында тойлайды деп айтады. Енді мысалы мынау кейінгі кезде Григориан календарын былай жылжытқанда, мысалы ана Октябрь революциясы 25-інде Қазанда болып 7-сінде өзгерткенде қарасаңыз бір 14 күндік, 12-13 күндік бір ілгерілеушілік бар. Соған қарасаңыз бір деп отырғанымыз кешегі амал 14 күнгі. Сегізі деп отыр, тоғыз деп отырғаныңыз мына кәдімгі біздің ана парсылармен бірге, басқа халықтармен бірге тойлайтын 21-іне келеді. Сонда сосын айтады сол жаңағы Қазақ газетінде, ары қарай осыны сіздер ойларыңызды айтыңыздар, қайсысын тойлайық деп, қалай тойлау керек деген. Сонда осыдан 110 жылдың алдында да осында бізде бірізділік болмаған. Алаш арыстарының енді ойтастап отыр ғой. Демек мынау Наурызды бір ай тойлайды дегеннің бір көмескі ой, жаңағы сол кезде мынау біздің батыстың қазақтарының ана 14-інде амалды тойлауы, одан кейін әр жерде тойлап келіп 21-інде немесе 22-сінде үлкен Наурыз деп жаңағы жыл күн мен түннің теңелгенінің осыны атап өтуі, соның арасында жаңағы енді Мәшһүр Жүсіп айтады 8 күн тойладық, 8 күнде 8 түрлі жаңағы бір атрибуттар болды деген сияқты ой айтады. Меніңше енді осыны біз жалғастыруымыз керек сияқты. Мынау амал мерекесін біз тек қана мынау адайлар дейміз бе, енді рушылдық емес, бұл жерде айтып отырамыз. Батыстың қазақтары, Атыраудың бір, Маңғыстаудың, Оралдың бір кішкентай жерінде ғана тойлататын емес. Осыны кейбіреулер жаңағы көрісу деген сөз енді басқа бір жерлерде, қазақтың көп жерінде жоқтау, жылау деген мағына білдіреді. Бірақ көрісу деген қыстай жаңағы көрісіпеген ағайынды бет көрісу деп жатады. Сондықтан мүмкін енді басқа ағайынның да, басқа қазақтардың да бір ойын жаңағы идеясын ала отырып, осы амал мерекесін біз жылдың басы деп алып, соның финалын 21-іне қойсақ болашақта, осыған жаңағы әрбір күнді бір ұтымды бір жаңағы бір атрибуттар қойсақ, киім күні, бір күні қазақтың ұлттық тағамдар күні, тағысын тағы деп өстіп қойсақ ұтымды болар еді. Енді жаңағы сіздің сұрағыңызға келетін болсақ, шынында да біз мынау 90 төңкерісінен кейін қазақтардың енді көңілін табу керек болды. Геннадий Колбинге. Колбиннің кезінде сол мынау Мұхтар Шахановтың енді сол кісілердің Өзбек Жәнібеков болды, сондай бір қазақтың белгілі тұлғалардың отырардағы алғашқы сол атап өткен, содан бері 35 жыл болыпты. Бұл шынымен де сол ол кезде енді театралдық бір көрініс болды жаңағы. Біздің 35 жылдағы санамыз дәл сол кезде қалып қойған сияқты. Ішіне бұрқанып шығып жатпағаннан кейін әйтеуір жаттанды жаңағы. Қаланың орталық алаңына киіз үйлер тігіледі. 365 күннің бір күнінде осындай
Şapan giyemiz, prakat kabosunu alıp aytıvır. Sosun beskikke salu, tusau kesu degen siyakta bir dasturlardan bir körsötü, kerwen ötü degen siyakta men öz basım so kiyiz ütüwü degenge özüm karsım. Ütkünü nege sendir osunday bolgansın degen siyakta bir. Bir bayağının bağız zaman kaytalık bilgende jalbur jubur. Endi solüstük ölkölerde bir tam orsu köp jerde me bir kala kalanın halkı az gez yerlerde osı kiyiz üylerdi bir körsötü bir onun bir eksponattık sipatı bolgan şığar. Bırak biz hazır endi kiyiz üy taŋ emes. Kiyiz üydün onu hazır öt kiyiz üydü tigip oturatın vaqtta emes. Unutup ketip oturganımız jok. Bırak ol muzeyde de tur. Ol jaŋa internet açıp qalsaŋız QR kod ben de onun jaŋa kiyiz üydün qanday ішіндегі бөлшектер барын, шаңырақ, уық, кереге, желбау деген сияқты бәрі бар. Сондықтан біз осыны қойсақ деп ойлаймын. Сосын жаңағы кигіз үйдің өзі бір қазір кері мағына береді. Кигіз үйдің ішіне мысалы VIP қонақтар кіреді. Ал егер ұлыстың ұлы күні екені рас болса, оған адамдардың бәрі ол жерден жаңағы арқа-жарқа келіп жату керек. Жаңа бір басшыларды кіретіні ма бір солардың ен шыны керек бір біреулердің кіріп алып ішімдік ішуі де мүмкін бір сондай бір жаңағы көже ауыз тием деп барған адамдардың осындай бір ыңғайсыз жағдай болатындықтан осы мына бір күндік қана нәрсе бір сәттік қана әсіре қызылдық қана болмаса екен деймін. Сосын жаңағы ұлыстың ұлы күні деген сөздің өзінде мән бар. Осыны да біз дұрыс қолданып жүрген жоқпыз. Өйткені ұлыс дегеніміз қалай? Жаңағы Шағатай ұлысы, Жошы ұлысы тағысын тағы ұлыстар деп алып империя мемлекеттерді айтамыз. Біз қазір айтамыз ұлттар мен ұлыстар деп. Ұлыстар дегеніміз диаспоралар біздегі. Ұлт бізде енді бір ғана ұлт бар қазақ. Қалғаны диаспоралар. Бізде ұлттар мен ұлыстар деп сөйлейміз де, енді егер ұлыстың ұлы күні екені рас болса осы күн. Олай болса бұл күннің үлкен бір мән мағынасы болу керек. Олай болса осы күні бүкіл жыл бойындағы мерекелер мейрамдар, іс-шаралар осы Наурыз күні немесе осы Наурыздың 14-і мен 21-інің арасында жаңа мемлекет тарапынан үлкен бір мағыналы, мәнді, салмақты бір іс-шаралар жасалып отыр. Мысалы үшін, мына жыл бойы сотталғандар, түрмеде жазасын өтеп жатқандар бар. Соларға амнистия жариялану керек. Жыл бойы спорттық шаралар мысалы Наурыз палуан дейді мысалы. Бізде мен Барыс дегеннің өзі мен жаныма жақын емес өзім қабылдамаймын. Бірдеңе барысы, өнері барысы, Наурыз барысы дегеннің өзі. Барыс деген ол мысық тұқымдас анау тауда жүретін қар барысы деген ұғымның өзі жат мысалы. Ол ілбіс қой. Ол барыс дейтін емес мысалы. Бір түйе балуан, Наурыз балуан деймін сондай бір атауменен жаңағы жыл бойындағы бүкіл ауылдан, аймақтан жаңағы сол қорытындыланып жатса Наурыз палуан болып. Сосын бір концерттерден бір енді ол атақ дәреже деген адамдардың еңбегі бағалану керек. Мысалы сол күні мемлекеттік наградалар беріліп, марапаттар таратылып, жаңағы осындай бір үлкен-үлкен бір жақсылықтар болып жатса, басқа мемлекеттерде мысалдар көп мұның. Осындай болып жатса, бұл Наурыздың да ұлыстың ұлы күні екендігін халық сезінер еді. Біз қайтеміз жаңағы мерекелік көңіл қойылымды қоямыз. Баяғыда коммунистік анау транспоранттар ұстап біз бала кезімізде октябрь революциясының бәлен жылдығын тойлап өтетінбіз. Сол сияқты парадтан өтеміз, болды үйімізге кетеміз, демаламыз, көжемізді ішеміз. Басқа бір көңіл сенім мен білмейді екенмін. Сосын жағы мына жаңа жыл келе жатқан кезде сыйлықтар дайындау бір жаңа жылдың өзінің бір аурасы. Настройға кіріп кетеміз. Наурыздың осындай бір осы экономикалық болсын, тойды тойлау бір осындай бір көңіл күйді, атмосфераны жасайтындай біз билік тарапынан бір осындай көңіл бөліну керек деп ойлаймын. Осы билік тарапыңыздың дегеннен шығады қалай болғанда да адамның мынау идеясын заттандыру, ол мемлекет Абай айтады ғой енді жаңағы мінезі түзелмеймін деген адамның тілін кесіреді деп. Қалай мемлекет қой енді елді ел қылатын жалпы жаман ел, жаман халық деген болмайды, жаман билік болуы мүмкін негізінде. Лениннің сөзі болу керек, жақсы реформа жақсы мерген атқан оқтай ақ деп.
Сол секілді ол мемлекеттің бұл енді қалай болғанда қолындағы шаруа. Егер мемлекет осы Наурызды көтерем десе, Наурызды басқаша абаттандырам, басқаша бір неге деңгейге жеткізем десе, мемлекеттің қолындағы нәрсе ғой, себебі мемлекеттің қолында билік бар, қаражат бар деген секілді нәрсе ғой. Осы тұрғыдан келгенде мына менің өзім ойым, сіз қалай қарайсыз? Қалай болғанда мына жаңа жылдың жаңгегінде айлап енді апталап бұрын жаңа жылдың жаңында өзінің бір ерекше несі болады, адамды бір тартатын. Иә. Сол күні балалар да жаңа жылды күтеді, қашан келеді деген секілді. Бір айту бір соған деген бір ынтызарлық болады адамда. Енді Наурызда олай емес қой. Онда енді онда атмосфера жоқ қазір Наурызда. Керісінше, кісіні тебетін. Ойбай, енді кигіз үй тігіп, жіндігіп бір жүрген адам қолын уқалап жаңағы кигіз үй тігіп жатады. Осының өзінен сыртынан қараған адамға өте жайсыз нәрсе ғой. Қар жатады, біншіті қара суық есіп тұрады, бірақ біреулер қолын үрлеп кигіз үй тігіп жүреді. Егер біз осылай жаңағы антипатия тудыратын, адамның бір махаббатымен емес жаңағыдай нәрсе болатын болса, ол қандай болуы мүмкін? Сырттан бақылап тұрған адамдар үшін қалай болуы мүмкін? Айтқым келіп отырғаны, мысалы, әрине осындай істеуге бола ма? Мысалы, міне 21-нен 22-сіне қараған күні, сіз өзіңіз білесіз, жаңа жылда біз 12-де күтіп отырамыз. Сол кезде жаңағы президент сөйлейді. Әйтеуір несі болады, тостағы болады. Енді оның ішінде чампон ба, білмейміз біз, әйтеуір солай сөйлейді. Тура осы жаңа 21-нен 22-сіне қарағанда да билік тарапынан жаңағыдай тура бір жылдық есепті, одан кейінгі мына президенттің жолдауы, айтылатын ең үлкен мәселелерді, сондай нәрсе болады ғой, стратегиялық тұрғыдан. Осындай нәрсені сол жолды баяндап, тура 21-нен 22-сіне қараған түні күтіп отырып біз 12 сағат кірген кезде тоқайып сөйлесе, осындай бір нәрсе істеуге болады ғой енді. Сөйтіп жаңағы бұл әлде бұл қалай деп ойлайсың осы мемлекет тарапынан? Енді әлде бұл әлгі бір ұлт арасында сынақ ағу ма, жік арасында жік шығару секілді нәрсе ме әлде? Менің айтып отқаным. Ол ұлтаралық арасына жік шығару деп ойламаймыз. Мен өз басым әр халық өзінің бір мереке мейрамымен, өзінің ырқымен өмір сүру керек деп ойлаймын. Егер тәуелсіз мемлекет болса, мысалы бізде орыс әлемі, қазақ әлемі, түрк, сосын мынау басқа енді өзбек әлемі деп, түрк әлемі де енді сондай бір славян әлемі деп бір сондай болады ғой, бір субмәдениет. Сол сияқты мынау біздің қазақтың да өзінің бір бет бейнесі мынау жаһандану дәуірінде болу керек қой. Сонда мынау енді жаңа жыл, жаңа жылға да Мұрат әжейдің атын айтысы бойынша біздің түркілердің таласы бар. Енді анау мәжусилік дәуірде мынау славяндар да, қазір мұсылман біздің қазақтар да сол язычески дейді сол замандағы бұл мерекелер ғой. Сонда бұл мынау жаңа жылды түнде тойлатады, түнде. Ал біздікі таң, мынау шығыстың. Таңертең жаңа сіздің айтуыңыз сияқты, мысалы біздің басшыларымыз, президентіміз ол таңертең ерте мысалы 5-6-да эфирде шығып, мына жаңа жылдық қарсы алдық, жаңа күн туып келе жатыр деп ескі жылды шығарып салып, жаңа жылды қарсы алып күнмен бірге осылай неге болмасқа? Ол мемлекеттік үлкен идеология. Халықтарды мысалы біздің Қазақстанда қазір 19 миллионнан астам халық бар. Соның ішінде түркі халықтар, мынау біздің Наурыз тойлататын халықтар, мынау тәжіктеріміз де конкрет түркі халықтарымыз бар. Солардың өзі бір қазір 80-85% болып кетеді. 85%-ға таяу. Сондықтан жаңағы көп болған жерде көптің ойы болу керек. Сондай бір атрибуттарды, сондай бір жаңағы бағдарламаларды жасап, елді ұйыстыратындай нәрсе жасаса болар еді. Негізі менің ойымша қай салада болсын біз қазақ әлі өзін өзі іздеп жүрген халық. Және дағдарыс бар секілді. Дағдарыс бір санада болсын, бір дағдарыс. Жаңағы не орыс әлемінде жоқ, не түрк әлемінде жоқ. Маңайындағы үлкен жаңағы мәдениеттердің бір ортасындағы аралықтың алтыншы материкте дейтіндегі Жұба Молдағалиевтің айтатындай, біз сол аралықта болғандықтан, транзиттік болғандықтан, біз сол қайсысына қалай бұрыларымыз, қайсысы кімнен не аларымызды білмей жүрген халық сияқтымыз. Киімімізді мысалы
O şapanda biz kiyip jürge arlanamız. Şapanımız bir dürüst ornunda kelmese kündelikti bop. Tilimiz kündelikti orında koldanıp jürmesek. Mınav tağamdarımız kündelik koldanıp jürmesek. Bul bär birmen bir baylanışkan närse qoy. Sonda biri ornunda kelmese ekinchisi ornuna kelmeydi. Al saltımız menen salt sana dep aytamız. Sanamız bizim başımızda. Al sol arkılı zattanatın närsemiz bizim saltımız, isteytin närsemiz. Sonra ekeu bizim Kazak'tan saltımın ömür süranmasak, köşemizden bir şüldür olsa, biz kalay olad. Buna bizden halkımız 88 yılı bağınağa, biz 88 yılı baytık koy. Sodan beri bizden Kazak halkının benim en ülken jetistigi, yani tevelsizlikten başka, buna kalan igeru, urbanizasyon degen bir ol proses jürlet, bizden halkımız sodan ötüp esey et. Biz 35 yılın içinde biz kalay aytkanda da biz есейіп кеттік. Сол біз ана 88 жылға қалып пен енді қалмауымыз керек. Сондықтан біздің жаңағы басшыларымыздан бастап, қарапайым біз өзіміздің енді біз журналистпіз, соған дейін ойлану керек. Жазып та жатырмыз, естір құлақ болса. Осылай істеу керек баған өзі айтып отырған ойларымызды. Сонда барып біздің жүрегімізге түсет бұл жаңағы көңіл құлақ ой құлақ дейтін сияқты бір көңілсіз жасаған нәрсе ертең қалып қояды. Сондықтан Наурыздың да мынау осы тойлануын жаңа кеш айтып жатыр ғой мынау 14-ші біздің Наурыз ол неге анау батыс қара тойлау керек деп. Былай қарасаңыз 14-ші Наурыздың өзі анау пи деген санның өзі 14 3.14 сосын бұл 14-ші Наурызды мынау славян халықтары да тойлаған Евдокийден Әбдікөй дейтін қазақтардың. Мынау моңғол халқының 81 сандық санау жүйесі бар. Сол 13-ші аяқталып 14-інде оларда да бұрын жаңа жыл кірген. Сондықтан осы біздің Еуразиядағы бүкіл халықтардың календарлық ай планеталардың орын ауысуымен жасалынған мынау 14-ші Наурыз дегеннің үлкен мәні бар. Сондықтан біз осы өгізді өлтірмей арбанда сындырмай деген сияқты 14-ші Наурыз бен 21-ші Наурыздың арасын біз өте жақсы пайдаланып біреуін мәресін біреуін сөресі қып осыны біздің ұлтымыздың біздің халқымыздың бірлігіне бауырлас түркі халықтардың бірлігіне сосын жаңағы тек түркілер ғой славяндар бар басқалар бар айттық қой солардың барлығының біріктіретіндей халықтардың бір достығының жалған емес шынайы бір символдай қылатын қылып осы 7 күнде осылай біз 8 күнде осылай ұстап алуымыз керек деп ойлаймын өз басым. Өте рахмет. Басеке, өте тұшымды ақпарат бердіңіз. Осы 8 күннің ішіндегі ең негізгісі бұл қалай болғанда да ұлттың мынау танымдық тағанына қарай салмақ түсірсе, сосын бұл күн кішкене ұлттың тазару күні, мысалы катарсис дейміз ғой, ұлттың тәубаға келу деген секілді. Сосын бұл ұлтты ұйыстыратын жаңағыдай. Енді өзіңіз білесіз ғой жаңа бұрын осы наурыздағы жаңағы үзеңгі бау түгел емес жоқ жітікке көмектескен гумандық үлкен несі болды осы нәрселерді қайта жаңғыртсақ сосын бұл табиғат пен адам арасындағы бір қарым қатынаста дағы бір ізгілік мәселесі бар болатын оны да басқаша түрлендірсек иә осы секілді бұл мерекенің біз не десек те жаңа уақыттың тезіне түсіп жаңаша реконструкция жасау керек екендігін ұғып отырмыз дәл қазіргі сәтте мына тойланудың өте жұпын екендігінің бұл тіпті көз қаман адамды айтып отырмын ғой мынандай мереке болмай ақ қойсын деп әзірше сол жаңағы тамақтың айналасында енді адам деген тек декорациялық сипатта декорациялық қана себебі әзір театрлық секілді сондықтан бізге оны біз өзіміз түсініп қалай болғанда бұл жерде үлкен тоқырау бар екендігін ұғып отырмыз мемлекет бұл мәселеге араласу керек екендігінде жаңаша осы мәселені енді бір көтеріп жүрген бізде мына наурыз танушылары дейміз ба серік ерғали енді осы бір 10 жылдай болды айтып жүр осы мәселені сондықтан оны енді сезіп отырған секілдіміз осындай дүниені сондықтан тағы да мынау келе жатқан наурызымыз құтты болсын ел іргесі аман болсын сол келіп мына тұшымды сұхбат бергеніңізге тағы да азаматтық алғысымды білдіремін көп рахмет әмин болсын оң болсын иә
Ak mol bolsun, bele kala jergensin. Төрт түлүк акты болсун, Наурыз бакты болсун. Рахмет. Ой, берекет. Құрметті көрермен қауым, осымен бағдарламамыз тәмам. Келесі кездескенше есендік болсын.